Сауран ауданында өнер байқауы өтті. Онда аудандағы 20-дан астам жас талант бақ сынап, екі кезең бойынша сынға түсті. Күл жүйріктің арасынан оза шауып жеңіске жеткен кім? Тілші бейне материалын көрейік. Байқау Сауран ауданының 3 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Алғашында өңірдегі 12 округтен 60 жас талант қатысуға ниет білдірген. Іріктелген 21 үміткер бүгін киелі сахнада бақ сынады. Бәрі де 14 пен 21 жас аралығындағы жастар. Оларға қойылған басты талаптардың бірі патриоттық ән айту. Патриоттық ән орындалу міндеттері отыр. Себебі қазір өздеріңіз білесіздер, жастардың бойында патриоттық тұла бойды дамыту керек болып жатыр. Сондықтан ән байқауына келгендерге ол патриоттық әнді орындау ол міндеттері отыр. Бұл жерде әр сала бойынша ғой, енді өнер саласы бойынша болғандықтан ән байқауы болады. Бірінші кезеңде ән байқауының арасында кіл мықтылардың мысалға бастапқы орындағыларға ғана ақтық мәреге жолдама алды. Би өнері де бар ол жерде. Би өнерінде де сол бишілерімізде ең мықтысы бүгінгі ақтық мереке жолдама алды. Сайысқа қатысушылар аудандағы 33 елді мекеннен жиналған. Мәселен, Диляра Еркінова бүгін Қосқорған ауылының намысын қорғады. Атамекен әнін және де алғыс әнін таңдадым. Себебі мен Атамекен әнін таңдаған себебі патриот, еліміздің патриотын нығайту үшін, дамыту үшін таңдадым. Ал алғыс әні барша елімізге, Алла біріншіден Аллаға, барша және де барша елімізге осы ұйымдастырып жатқан Сауран ауданының алғыс ретінде алғыс әнін таңдадым. Екінші кезең еркін форматта өтті. Қатысушылар қазақ тілінен бөлек өзге тілдегі әндерді орындап көпшіліктің ықыласына бөленді. Бірнеше сағатқа созылған байқаудың нәтижесінде Ескеқан ауылынан келген Шахзот Бабаханов бас жүлдені иеленді. Ал Жарылқасын Құмабай жүлделі бірінші орынды қанжығасына байласа, Ақтолқын Қалдыбек пен Шапағат Сапарбай екінші және үшінші орындарды місе тұтты. Жалпы қатысушылардың бәрі де құр алақан қалған жоқ. Бірнешеуіне ынталандыру сыйлықтармен бірге алғыс хат табысталды. Айта кетсек, Сауран таланттары жыл сайын дәстүрлі түрде өтеді. Алдағы уақытта жауаптылар бұл жобаны облыстық деңгейге шығаруды жоспарлап отыр. Айдана Дүйсенбаева, Дошан Айғанов, Түркістан 24.